менің депутаттық сауалым қазақстан республикасы премьер министрі әлихан смайиловқа жолданады құрметті әлихан асханұлы қоғамды тұрмыстық зорлық зомбылық мәселесінің айрықша алаңдатып отырғаны белгілі соңғы үш айда елімізде заң бұзушылықтың төрт есе артқаны соның айғағы мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев күні кеше елімізде тұрмыстық зорлық зомбылық вандализм дөрекілік және бұзақылық сияқты заң мен тәртіп бұзушылықтың кез келген түріне мүлдем төзбейтін әрі оны қатаң айыптайтын жағдай қалыптастыру қажет әйелдер мен балаларға зорлық зомбылық көрсету фактілерінің батыл түрде жолын кесу керек деп атап көрсетті расында әдепсіз әрекеттер әдетке айналып барады кейбір азаматтар өзгелерге түрлі деңгейде тиісу дөрекілік таныту зәбір көрсету қысым жасауды қалыпты жайт ретінде қабылдайды қылмыстың кез келген түрін ақтауға болмайды озбырлық түбі ойран сондықтан заң бұзушылыққа мүлдем төзбеу зорлық зомбылыққа ымырасыз болу мәдениетін дамытуымыз қажет бұл бағытта түсіндіру жұмыстарын тұрақты түрде өткізу үлкен ұжымдарда жауапты арнайы қызметті бекіту қажет деп ойлаймыз осы ретте біріккен ұлттар ұйымы қазақстан республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі бірлесіп жүргізген қазақстан республикасы еңбек саласындағы харасмент және зорлықтың деңгейін негізгі себептерін зерттеу көрсеткендей жұмыс орнындағ харасмент мәселесі де өзекті зерттеуде респонденттердің жартысынан астамы қазақстанда жұмыс орнында харасмент пен зорлықтың бар екенін растаған харасментке ұшырағандардың елу жеті де алты бұл фактілердің бірнеше рет орын алғанын атап өткен бұл орайда харасменттің белгілі бір тұлғаға физикалық қана емес ментальды және эмоциялық қысым көрсету екенін ескеру қажет зерттеу көрсеткендей харасмет жиі орын алатын жерлер тұрақты жұмыс орны қырық бір процент және корпоративтік іс шаралар отыз сегіз процент азаматтардың уақытының көп бөлігі жұмыс орнында өтетінін ескерсек бұл алаңдарлық жайт елімізде қара алдын алатын арнайы заңның болмауы да үлкен мәселе жазаланбай жеңіл құтылатынын білетіндер түрлі жүгенсіздікке барады қылмысты қымсынбай жасайды сондықтан қорғансыздың күнін кешпес үшін азаматтарымызды зорлық зомбылықтан қорғайтын заңнаманы күшейту кезек күттірмейді заң үстемдігі салтанат құратын әділетті қазақстанда кез келген жастағы немесе жыныстағы адам өзің кез келген жерде қауіпсіз әрі жайлы сезінуі тиіс халықаралық еңбек ұйымының еңбек саласындағы зорлық зомбылық пен қарасменті жою туралы конвенциясы бар екі мың он тоғызыншы жылғы жиырма бірінші маусымда қабылданған конвенцияны әлемнің он тоғыз елі ратификациялаған қазақстанның құжатқа қосылғаны маңызды қадамдардың бірі болмақ жыл сайын біріккен ұлттар ұйымы жиырма жиырма бесінші қараша мен оныншы желтоқсан аралығында зорлық зомбылыққа қарсы он алты күндік өткізеді қазақстанда осы күндерді тиімді пайдаланғаны жөн деп есептейміз осыған орай төмендегідей сұрақтар туындайды қазақстан заңнамаларында атап айтқанда қылмыстық еңбек әкімшілік кодекстерінде жұмыс орнындағы харасымет немесе зорлық зомбылық ұғымдарын енгізу мұндай заң бұзушылықтарға қарсы тиісті жазаны белгілеу қай деңгейде жүргізілуде еліміз халықаралық еңбек ұйымының еңбек саласындағы зорлық зомбылық пен қарасменті жою туралы конвенциясына қашан қосылады жалпы қарасменке немесе зорлық зомбылыққа қарсы кешенді шаралар жоспары бар ма құрметті әлихан асханұлы қазақстан республикасы парламент және оның депутаттарының мәртебесі туралы қазақстан республикасы конституциялық заңының жиырма жетінші бабына сәйкес сізден жоғарыда көтерілген мәселелер бойынша толық жазбаша жауап беруіңізді сұраймыз